Енді 2024 жылдан бастап балалардың жинақтау шоттарына ұлттық қордан ақша түсіп отырады. Бұл ақша бала кәмелетке толғанға пайдалануға беріледі. Қазіргі жоспар бойынша жобаға 6,5 миллион бала қамтылмақ. 18 жылдан соң әр шотта қанша қаржы қалуы мүмкін? Жеке шоттарда ақша жинаудың қандай жолдары бар? Тақырыпты Нұрлан Әбдікәрім зерттеді. Бұл Гаухар Әлқожаева, 12 жасар ұлдың анасы. Жас отбасы сәбилі болған шақта ақша жинауды жоспарлаған. Алайда әлі күнге дейін бұл жоспар іске аспай келеді екен. Ұлым туылғанда негізі өкіметтен берілген жәрдемақыны өзім негізі жоспарда болған. Әне жинаймыз, міне жинаймыз деп келе жатқанда болмай қала береді. 3-4 жыл дегенде мен балам колледжге түсуі мүмкін. Колледжге енді ниетіміз бар, әрине грантқа түсіп кетсе деген, түспей қалса деген жағдайда менде мысалы қалтамда қаражат жоқ. Жинау деген ниетім бар, бірақ қолымнан келмей жатыр әлі. Бұл көп деген ата-ананың проблемасы. Біріне тапқан табыс жетпейді, ал енді бірі ақша жинауға құлықсыз. Бірақ бұл бала үшін мал-мүлік жинайтындар жоқ деген сөз емес. Балам болса, дәл солай істеу, 18 жасқа дейін жаңағы ақшасын жинап, 18-ден кейін жаңағы өзіне тиесілі жаңағы беріліп, үй алып деген сияқты ғой сондай жағдайға. Екі балам бар үлкен уже. Пәтер алып қойған. Хотя бы кішкентай пәтер бар. Білмеймін, қазір невозможно болмайтын сияқты. Ақша жоқ жинайтын. Алайда қаржыгер кез келген айлықтан ақша жинап үйренуге болатынын айтады. Мәселен, ай сайын 10 мың теңгеден салым салса, 18 жылда 2 миллион шамасында ақша жиналады. Әрине, инфляцияға байланысты салым пайызын көтеру керек. 10% мысалға жинап үйренген адам 20% да жинай алады. Мейлі 10%-ның өзін жұмыс жасатуға болады. Осылай ақша айналымы көбейеді. Міндетті түрде ақша жинау керек деген өзіне сенімді ұялату керек. Мақсат қою керек. Экономистердің айтуынша, көп ата-аналар баласы жоғарғы оқуға түсер шақта жиі несие алады екен. Өйткені грантқа ілінбеген жағдайда ақылы бөлімде оқытуға қаражат қажет болады. Сондықтан мамандар қазірден әрекет етіп, ақшаны арнайы балаларға арналған депозиттерде сақтаған дұрыс дейді. Қазақ халқы ежелден балдарын ойлап, мәселен жаңағы бір мал сатып алып, балаға атап тай мінгізіп, сондай дәстүрлер бұрыннан болған. Бүгінгі күндегі мынау жаңа үрдіске, жаңағы депозиттерге, бағалы қағаздарға немесе бір акцияларға өткізу бұл жаңа мынау өркениетті мемлекеттердің дәстүріне кіреді. Айта кетейік, Швейцария елінде сәби дүниеге келгеннен ақ арнайы есепшот ашу ата-анаға міндеттеледі. Айлықтарының белгілі бір мөлшері сол шотқа түсіп отырады. Тек кәмелетке толғанда ғана оны алуға мүмкіндік бар. Бұл жүйе елімізге де келуі мүмкін, өйткені президент өз жолдауында ұлттық қорға түскен жыл сайынғы инвестициялық табыстың 50% болашақ жастарға берілетінін айтты. Қазірде бұл жоба әзірлену үстінде. Ұлттық қор балалар үшін бастамасын 2024 жылдан бастап іске қосу тәсілдері әзірленуде. 18 жасқа дейінгі барлық балаларға жеке жинақтаушы шоттар ашылады. Оларға жыл сайын қаражат түсетін болады. Шот операторы ретінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры анықталды. Келесі жылы жобаны іске қосу үшін қажетті заңнамалық өзгерістер қабылдау жоспарлануда. Мамандардың айтуынша, бұл жоба арқылы 18 жыл ішінде бір баланың шотында шамамен 3,5-4 мың доллар ақша жиналады. Экономистер мемлекеттің бұл бастамасы ата-анаға мотивация болу керек дейді. Жинақтау шоты мен жеке банк шотындағы қаражатты кәмелетке толған азамат білімге салар, үй алар, не болмаса кәсіп бастар. Ең бастысы аяққа тұрып кетеді. Осылай мемлекет те ата-анада бала алдындағы міндетін орындайды. Нұрлан Әбдікәрім, Болатбек Табалдиев, хабар.